ол кісі мына жазуға өте шебер болатын. Әдеби тілде жазғанда оған басқамыз жете алмайтын едік. Біріншіден үлкен адамгершілігін мақтаймын. Өте өте адал, шыншыл, ешкімге жамандығы жоқ, тек қолынан келсе жақсылық жасайтын. Сапекең енді шындығын айту керек, үлкен еңсесі биік болса ғалым болатын. Сол батырдың ұрпағы батыр болып қалды. Сапарғали Омарбековтің балалық шағы зобалаң жылдармен тұспа-тұс келді. Әкесі қуғынға ұшырап, жер аударылуына байланысты Қызылорда қаласынан Қостанай өңіріне қоныс аударуға тура келеді. Ғалымның арғы атасы Жанайдар батыр Кенесарының қолбасшыларының бірі болса, өз атасы Мейрам қажы әрі ақын болған екен. Ал әкесі Алашорданың комитетінде хатшы болып жұмыс істеп, кейіннен қуғынға ұшыраған. Осындай текті ұрпақтан тәлім алған ғалымның басты мақсаты туған тілінің тұғырын көтеру болды. Жанайдар Орынбайұлы туралы белгілі тарихшы Ермұханбек Маханов пен жазушы Ілияс Есенберлин кітаптарында кеңінен айтылады. Біржан Сал мен Сараның айтысындағы 700 ботасы мен тайлағы бар делінетін Жанайдар осы. Ал әкесі Омарбектің туған інісі Сейілбек Жанайдаров Қазан төңкерісіне дейін Петербор университетінің заң факультетін бітіріп, Алаш қозғалысының белді өкілі болған қайраткер. Бұл ісінің қалыптасуына біріншіден бұл ісінің тегі. Атақты Жанайдар батырдың төртінші атасы ғой, Жанайдар ата батыр. Ол кісі Кенесары Қасымовтың оң қолы болған. Кенесары Қасымов ол кісіні сұңқарым деп атаған. Барлық қиын жерлерге жұмсаған ғой Жанайдар батырды. Вот соның содан келе жатқан тектілік, ол кісі де халықтың қамын ойлаған. Одан кейін мұның атасы Мейрам қажы да, Жанайдар да қажылыққа барған. Мейрам қажы да қанлыққа барған, ел басқарған адамдар. Халықтың қамын ойлаған. Қиындыққа мойымайтын, қиындықты жеңу керегін, әрқашанда күресу керек екенін қанымен келген сондай ерліктің бұл кісіде ата-бабаларынан келе жатқан сондай белгі. Сол Жанайдар батырдың жалғыз ұлы болған Мейрам. Сол Мейрам бүкіл Қазақстанды ұстап отырған үшкісі болған. Ол Абайдың әкесі Құнанбай, сосын Қорғанбек и Мейрам. Сол батырдың ұрпағы батыр болып қалды. Қазақ тілі керек жоқ деп ЦК-ның секретарі Жандильдин шықты. Қазақ тілі керек жоқ. Біз барымыз бір ұлт боламыз, советский народ боламыз. Мынадай тіл ешкімге керек жоқ деп сондай сөздермен шықты. Оған енді ағам тыңдап, бәрібір сол өзінің салафымен кете берді. Сонда мен де ағама қарап, Өзім орыс мектебін бітірген. Мен техника саласында жұмыс істеймін. Сонда ең қиын пән бар, сопромат деген. Сопроматтың мені сабақ бергенде 85% қазақтар кетеді содан. Оны игермей, өйткені оған біріншіден математика білімі керек, екіншіден орысша түсінбейді. Сонда мен мына жерге политехника институтқа келгенде менде ылғи қазақ тобы болды, әсіресе оны батыстан келген балалар. Сон көбі 85% мені екі қойып жіберем. Сосын ағама қарап айттым, аға сіз маған көмектесіңіз, мен де қазақша бірдеме жазайым, но балаларды неге қуып жатырмыз. Сонда біз тек қана орыс мамандарды шығарып жатырмыз. Бірінші менің оқулығымның бірінші параграфты ағам жазып берді, осылай деп. Сосын өзім кеттім. Қазір менің түсіндірме сөздігім бар. Әйтеуір 20 кітап шығардым 5 бағытта. Түсіндірме сөздік, оқулық, оқу құралы, түсіндірме сөздік. Соны көп 5 бағытта жұмыс істедім, қазір 20 оқулығым шықты. Енді қазір балалар қорықпай сайрап тұрады. Мынау сопромат қиын деп еді, түгі жоқ қой деді. Әрине қазақ тілінде түсіндіріп берсең, кітабын қолына берсең, ол қиын емес. Соны мен ағама қарап, ағамдай боламын деп, сол өзімнің салама сол тілді кіргіздім. Сапарғали Омарбекұлы Албар бөгет орталау мектебін тәмамдаған соң ауылдық кеңесте хатшы әрі Амангелді ұжымшарында көмекші есепші болып қызмет жасайды. Соғыстың соңғы жылдарында мектепте ұстаздық қызмет жасаған ол 1946-48 жылдары
Қостанай облысының Меңдіқара қазақ педагогтік училищесінде білім алады. Алдында 5-ші класта бізге қазақ тілінен Ғапу Қайырбеков сұрақ берген. Ол кісі сол жылы Алматыға оқуға кетті, содан кейін сол кісінің орнына осы кісі келіп, қазақ тілінен мұғалім болып, әр мектептің заучы болып орналасты. Бұл кісінің ерекшелігі өте сабырлы, өте салмақты, ақылды, ешкімге жамандығы жоқ, тек қолынан келсе жақсылық жасайтын. Маған да көп жақсылық жасады. Менің кандидат болу, кандидат қорғауым болса, диссертацияны редакциялауында өзі жасап, бірнеше еңбектерімді өзі академияда, академияның ғылыми хатшысы болып тұрған кезде Известиясына, Вестнигіне соларға менің мақалаларымды бастырып, сонда үлкен қамқорлық жасап, мені осындай дәрежеде адам болып шығуыма сол 6-шы кластан бастап осы кісі көмектесіп қатар жүрді. 1956 жылы университетті үздік бітірісімен Қазақ КСР ғылым академиясының тіл әдебиет институтына аспирантураға қабылданады және Хабаршы журналының жауапты хатшысы болады. Ұстазы академик Нығмет Сауранбаевтан көп нәрсені үйреніп, көңіліне тоқиды. Шәкіртінің жергілікті тілдік ерекшеліктерді зерттеуге құлшыныс танытқандығына риза болған академик Маңғыстау өлкесін мекендейтін қазақтардың жергілікті сөз қолданысын, ерекшеліктерін зерттеуге бағыт-бағдар береді. Диалекті деген қазір енді жаңағы қазақтың ауызекі тіліндегі кішкене ерекшеліктер бар. Әр облыстарда мысалы. Соны зерттеуге, сол диалектология саласынан кандидаттықты қорғауға облысы жаңағы жетекшілік етеді. Бірақ облысы кандидаттан қайтыс болып кетеді де, Сауранбаев. Одан жаңағы облысыға жетекшілік еткен жаңағы Кеңесбаев, Смет Кеңесбаев деген академик тоже. Өзі жаңа ол кісі жаңа қазақтан ең алғаш шыққан академиктер ғой енді, доктор наук, өте керемет білімді, терең білімді адамдар, алғаш шыққан ғалымдар. Міне сондай адамдардың қолына түсет бұл кісі. Міне сондай адамдардың басшылығыменен 1960 жылы кандидаттық диссертациясын ойдағыдай қорғап шығады. Сайын даланы мекендеген көшпелі қазақтардың сөздік құрылымы бір тұтас болып келеді. Осы тұтас тілден диалекті іздеу майдан қылды айырғандай машақатты жұмыс болатын. Дегенмен де тіл білімінің осы саласында тұңғыш түрен салған ғалым Сапарғали Омарбеков болды. Академик Ісмет Кеңесбаев әдеби тіліміздің кейбір келелі мәселелер жайында атты мақаласында тілімізді жергілікті ерекшеліктердің бар екендігіне шек келтіруге болмайды. Ол ерекшеліктер говор аясынан асып кете алмайтын тәрізді. Демек, диалект деген ұғымды шартты түрде ғана қолданған мақұл деп жазды. Академиктің бұл байламға келуіне шәкіртінің түбегейлі ізденісі тікелей әсер етсе керек. Сапекен, диалектология болғанда әлгі дәстүрлі диалектологиядан гөрі жаңа бағыт диалектологияда. Ол мына диалект география дейтін болады екен. Диалекті өзгешіліктерінің бәрін картаға түсіріп, таралуын кәдім картамен көрсетіп береді. Бұғысы диалектологияның сол фонетика жағынан көп жұмыс істеді, докторлығы да содан қорғады. Мына ғылымда ең алдыменен өзінің сол диалектология саласын істесе, сонан кейін басқа салаларда да грамматика саласында, тіл тарихы саласында еңбектер берді. Қазақ тілінің күрделі мәселелерін зерттеген ғалымның бар өмірі Ахмет Байтұрсынов атындағы тіл білімі институтында өтті. Аталмыш институт жуырда филология ғылымдарының докторы профессор Сапарғали Омарбекұлының туғанына 85 жыл толуына орай қазақ тілі тарихы мен диалектологиясының өзекті мәселелері атты халықаралық дөңгелек үстел өткізді. Сапекен енді шындығын айту керек, үлкен еңсесі биік осы ғалым болатын біздің ортамызда. Осы ғалымдығымен қоса үлкен азамат, сонда бір бекзат мінезді, ағалығы жағынан да мына кісілерге деген үлкен сонда бір қадірлі қадірменді ағамыз болатын ортамызда. Ғалымның хаты өлмейді, жақсының хаты өлмейді дегендей, бір жағынан өте жақсы жайсаң адам, үлкен ұлы ғалым болатын. Енді мына бүгінгі күні Сапекен өзі ортамыздан сондай кездейсоқ бір кетті. Бұл кісі қарттықтың да белгісі болған жоқ.
сондай жайдары жарқылдап жүретін кісі еді. Сондай бір жақсылықтың, ізгіліктің бейнесіндей бір ортасына жарық пен жылуды шашып жүретін адам еді Сапекең. Сондықтан да бізге осы дәл қазіргі кезде де осы Сапекең жанымызда, ортамызда жүргендей көрінеді. Сондай бір сол кісінің жанының жылылығы, өзінің тұлғасының сондай бір керемет бір бізге әсері сондай. Бар адамдарға ондай сезім болмайды ғой. Ғалым 1969 жылы шыққан қазақ тілінің бір томдық және кейіннен жарық көрген көп томдық диалектологиялық сөздікті құрастырушы негізгі авторлардың бірі болды. Тағы да бір қасиетті мына ғылымда жазғанда ол кісі мына жұмысқа келеді де өзі қағазда болмайды, столының үстінде бір-екі бет қағазды мылайша айтқанда әр жеріне жазып біз ойлаймыз қай уақытта жазады деп. Соны енді үйден ойланып келіп ана ойына түскендерді жазып отырады екен де үйден жақсартып жазады екен. Ол кісі мына жазуға өте шебер болатын. Әдеби тілде жазғанда оған басқамыз жете алмайтын едік. Әсіресе институттың директоры Смет Кеңесбаев өзі сондай сөзге шешен, жазуға да сондай шебер болса да өзінің жазғанын Сапекеңге бір қаратып алады. Менің түсінігімде бір саланың бастаушысы, қазақ филология ғылымындағы диалектология саласының басы осы жерден басталатын айтуға болады. Мұның диалектияның өз саласының жеке ауыз екі тілдік ерекшеліктері, оның фонетикалық ерекшеліктері, олардың жер су аттарына топонимикалық ерекшеліктерін бәрін жан-жақты зерттеген ғалым болса. Ғалым кейінгі жылдары тіліміздің дыбыс жүйесі белгілерінің таралу аймағын белгілеп, қазақ тілінің диалектологиялық атласын жасады. Әр өлкенің жергілікті тіліндегі шекаралық мәні бар негізгі фонетикалық, грамматикалық және лексикалық құбылыстарды іріктеп қағазға түсірді. Бұл жерде ел аумағынан тыс шетелдерде тұратын қазақ диаспорасы өкілдерінің де тілдік ерекшеліктері толық қамтылды. Сапарғали Омарбекұлының жетекшілігімен ғылым кандидаттығын қорғаған жас ғалымдар жетерлік. Ғалым алғашында орта мектепте дәріс берсе, кейіннен оқу ісінің меңгерушісі болды. Кейіннен 1999 жылдан бастап Қайнар университетінде профессор қызметін атқарды. Төрт монографиясы жаңағы. Бірінші жаңағы кандидаттық диссертациясы Маңғыстау облысының жаңа тіл ерекшеліктері туралы диалектология саласы негізінде. Сосын соны зерттеу, соның дыбыстың жаңағы өзгешеліктері, ерекшеліктері, тілдес мына бізбен туыстас тілдес халықтардың тіл ерекшеліктері арасындағы міне осындай үлкен тақырыпта осы төрт монография жазған. Оның үстінде жаңағында 200-ден астам ғылыми мақалалары бар. Көрнекті ғалым жастарды ғылымға баулу ісіне де қомақты үлес қосты. Ұзақ жылдар бойы тіл білімі институты жанындағы докторлық диссертациялық ғылыми кеңестің мүшесі болды. Сондай ақ Қырғыз ұлттық ғылым академиясы мен еліміздегі бірқатар жоғарғы оқу орындарындағы докторлық диссертация қорғау кеңестеріне де мүше болды. Қандай қызметте отырса да, өзінің биязы қалпын сақтаған ғалым ізденушілерге дұрыс бағыт беруден шаршамайтын. Бүгісі барлық жерде конференциялардың бәріне барып, бәрінде араласып, доклад жасап жүрді, Ташкенде де, Бакуде де, сонан кейін Қырғыз академиясында да, и сонан кейін Қырғыздың академиясында Ташкенде не мынау түркология жөнінен қорғайтын диссертационный аттестационный комиссияның бүгісі мүшесі болды барлық жерде де. Сосын барлығында да ылғи жаңағы рецензент деген бар ғой, сол диссертациялар қорғауда. Сол рецензенттердің как раз қорғайтын докторантураны, аспирантураны қорғайтындардың рецензенттері болып, соның әрқашында қатысып жүрді. Сапарғали Омарбекұлының қазақ тілінің грамматикасы, морфология, қазақ грамматикасы атты ұжымдық еңбектерге қосқан үлесі де қомақты. Қазақ тіліндегі екпін, сөз табы, зат есімдердің құрамы мен құрылымына қатысты сүбелі тарауларда осы кісі жазған болатын. Өзінің қатарластарының алғысына ие болған ғалым шәкірттерінің де құрметін көрді.
Тұманбай ақын өзінің ұстазы Сапарғалиға арнаған жырында: «Сіз егдерек, біз шеклеу бал едік, уақтана көкірегінен бал еміп, қасымызда жүрген кезде сапекең жатушы еді, құстар келіп қар еріп» деп жырлаған екен. Бұдан шығатын қорытынды: көз көргендер ғалымның жайдары мінезін, оның жылы қасиетін еске алады және оның дәулескер күйші екендігі де назардан тыс қалған жоқ. Үлкен адамгершілігін мақтануымыз керек. Өте адал, шыншыл, ешкімге жамандығы жоқ, тек қолынан келсе жақсылық жасайтын, сабырлы, салмақты, сондай барлық жағдайда. Және бұл кісі жан жақты адам. Музыкалық өнері өте жоғары. Домбырашылық сонау Меңдіқажаның педушилесінде оқып жүргенде домбыра үйірмесінен бастап, соны Казгудың үйірмесінде де, сосын академияда өздері ұйымдастырып, көңілашар деген ансамбль құрып, соның бәрінде орталық мүшесі домбырашы. Осы кезінде бұл кісі сол Нұрғиса Тілендиевтен де өнег алған, сол кісінің дирижерлығы менен сондай үлкен. Мынау енді мен түсінігімде музыканы түсінетін адамдар бұл ерекше адамдар. Яғни жан жақты сондай өте нәзік, сезімтал адамдар. Бұл кісі сондай адам. Керемет бір қасиеті бұл кісінің кеңдігі. Қазақ айтады ғой, кең болсаң кем болмайсың дейді. Бұл кісі өте кең, жұрттың қателігін кешіре білетін адам. Өзі дұрыс түсінген адамдарын жанына тартып қалдырмай, әрқашанда солармен дос, жолдас болуға әрқашанда талпынып жүретін адам сондай. Мінезі өте жайдары, жұмсақ, биязы. Сондай адам болатын. Білім жағынан да, өзінің жаңағы мінез құлқы жағынан да, сөйлеген сөзінен киім киісі, жүріс тұрысы, ол кісінің барлық өзінің көрінісі жаңағы бекзаттылықты, тектілікті байқатып тұратын. Мынау отбасында өте жайлы, мынау өзінің жалғыз жан жары сүйіп алған Руда Досымбек қызы, жаңа өзіміз жеңгеміз Руда деген. Ол кісі мынау өзі Жамбыл облысының Сарысу ауданынан, мына Әуезов Мұхтар Әуезов музейінің жаңа несі болады, ғылыми қызметкері. Біраз пенсияға сол жерден шықты, көп істеді ол кісі, өте абыройлы болды. Бірақ енді ол кісіде мысалы кандидаттықты қорғауға болатын еді, бірақ мына ағайға ол кісі сондай жақсы не қылды, қызмет етті. Аға өзінің жолдасын өте жақсы сыйлайтын. Жар таңдауда жаңылмаған ғалым жұбайы Рудамен бірге өмірінің соңына дейін тату тәтті өмір сүрді. Жылдар бойы көз майын тауысқан бейнетті еңбектің зейнетінде жарымен бірге көрді. Мемлекеттік стипендия тағайындалды. Сұрапыл соғыс жылдары ел ішінде еткен есел еңбек үшін Ұлы Отан соғысының 40 жылдығы және 50 жылдығы еңбек ардагері медальдарымен марапатталды. Мынау енді өзінің жұмыс істеген столы, мынау кітаптары, библиотекасы осында, мынау креслосы, өзінің домбырасы мынау. Домбыра енді жақсы тартатын адам еді. Соңғы кезде жай шертіп бізге өзінің бұрынғы күйлерін тартып беруші еді. Бұл кісі өзі сондай адал. Біздің де бала кезімізден сөйтіп үйреткен, ешқашанда өтірік айтпай өмір сүру керек, адал болып тым жоғары шықпа дейтін еді, төмен түспе дейтін. Сол ортада жүреді, адам болып ешкімді алдамай, ешкімге жаманшылық істемей сөйтіп жүреді.
соңына 200-ден астам ғылыми еңбек қалдырған Сапарғали Омарбекұлының өнегелі өмірі уақыт өткен сайын айқындала түсуде. Ғалымның хаты, жақсының аты өлмейді деген осы емес пе?